Рахмат, кейінгі сөз Мамбеков Рыскелді, Чыныбекович. Рахмат, Дастан Арыспекович. Азамат Талайбекович. Мен сіз келгенде сүйіндім әлі да, азаматыны мақым деп біраз, ақиқатқа жақым деп, қалық ақым барбаса да, қалыс ақым барды деп. Бірок сіздің қалыстығыңызды көре алмай жатамыз да. Мен әмі 2019 жылдың баяндамасын бұл жақтан оқыдым, сіздің баяндамыңыз башқа болды, бұл жақтағы баяндама ашқа келді. Асыресе бұл башқарушы органдың баяндамасы емес, атқарушы органдың отчет болып қалдырды. Әмі өткен жұма нәтігінде біз бірнеше саяси партиялар, анан саяси ішмелер бірігіп бір шайлығы ынтымақ менен барайын деп, анан ошоны 2 минуттік сюжеттен КТР-ға төлеп көрсетіп қойғыла десек, 176 мың сомды алып, үгіт іштерін тариф менен. Анан кечінде қайта баш тартты. Жоқ, бұл болбайды екен деп. Бұны қандай түсінсек болады? Ақаевтың уағында Қарыпқұловтағы, Атамбаевтың уағында Қарыпбековтағы мында қарасантайлыққа барған жоқ қой. Емітен елді екіге бөліп баштадыңар бұл. Сілер ұшындай услуга менен президенттің саясатына саботаж қылып отырсыңар. Шайлау баштарлықта шайтан ойындарды баштап отырсыңар. БШК-дан қаттап келді. БШК-дан айтсақ, БШК біз бермейміз, айлы президенттің жарлығы шығады. Шайлау өнектігі жоқ, мындай ла көрсетіш керек дейді. А бұлар ақшаны алып тұрып, екінші күні қайта қайтарып берді. Сюжетті көрсетпей қойды. Бұл емне деген? Айтыңызшы. Қашанға шейін уланады шындай қара жәшіктің қара пиарлары, қара сантайлық қадамдары, қара үзгі адамдарына қашан аралауыз? Рахмат, Рыскел Чыныбекович. Біз жаңа директорды шайлағанда дағы бір жылдан ашық іштесіп отырмыз. Ұшындай саяси қырдалдарда қалыс болуы, ар дайым ар тарапты болуы деген бағытта іш алып барып келе жатамыз. Біз Құдай бұйырса бұл нәрселерді талап қоямыз Рыскел Чыныбекович. Ал емі саяси, сіз айтқан саяси бағыттағы ошол көрсөтүүлөр бойынша башка директор өзі жооп берсин, бул кишинин айта турган ою бар экен. Бирок биз бул маселелерди дайыма калыс туруп бергенге аракет кылуу ишибизди баштап аткарышкелчү. Мен шайланып келгениме 2 жыл ай болду, 3 ай болду. Бирок ушул маселелерди биз биринчи приоритет кылып койгонбуз. Буга чейинки да мисалдарыбыз бар, бир жылда ушул КТРге калыс туруп берүү боюнча. Силер қалыс тұрып бере тұтасыңар, бірақ қиыңар құлап қалып, алыс тұрып бере тұтпайсыңар. Аракет құлаташ, Рыскел Чыныбекович. Айбек Күсенович, әмі сіз айттыңыз, әмі сіз жаранды қоғымның атынан шайландыңар да силер. Президенттің атынан емес, парламенттің атынан емес. Жоқ дегенде силер үйін қатпайсыңар. Жекшеевті жел келіп кеттірдіңер, әскерлердің келгеніңерде не пайда? Бай қочыл болып, чай қочыл отырбайсыңар. Емі, шын айтқанда, бұл жақында ле болған оқия екен, бірақ менде ле жақында бүгін кече дагы эмес, бүгүн уктук, эмки отурумда карашыбыз керек бул маселени. Мындай биздин мынчалык оюбуз жок эле, мен биринчи жолу сизден уктум бул маселени. Рыскел Чыныбекович, мен жооп берип коеюнчу, бул биздин позициябыз ошо расмий агитациялоо кампаниясы башталып электе, бардыгын ошо теңин күчүлүктөрдү түзүп, бардык ошо саясий партияларга да бирдей мүмкүн шарттарды түзүп берип, андан кийин эгерде башталгандан кийин ошондо чогуу баштайлы деген позициябыз ушундай, өзү ушундай. Буга чейин дагы партиялар кайрылышкан, алардан дагы биз баш тартканбыз. Ошо биздин позициябыз ушу калыс болсун деп. Бул жооп эмес, силер 138 миң дедиңер 2 мүнөттүк бул реклама дедиңер. Анан кайта бул үгүт экен деп 176 миң төлөттүңөр. Анан кайта кечинде бирөө эле чалдуу коркуп кетип көрсөтпөй акчаны кайтарып атпайсыңар бул. Ал маселе боюнча тактайлычы. Рыскелчинович, кечирип коюңуз, мен толуктап коеюнчу. Бул маселени сөзсүз биз кийинки жыйында карайбыз. Биз бир жылдан бери ушул мындай маселеге калыссыздык кылууга жол бербегенге аракет кылып атабыз. Бул маселени кийинки жылда сөзсүз карайбыз. Кубат мырза, сиз өзүңүздүн пикириңизди билдириңизчи мындай бир. Дух барбы сизде бир? Саламатсыздарбы, мен деле азыр бул жерге келип угуп атабыз. Андай нерселерге мен жол берилбеш керек деген ойдомун. Анан жана биздин төрагабыз айткандай, байкоочу кеңеш муну өзүнүн жыйында карайт. Буга чейин деле эгер тыйыны төлөнүп берилип акчасы төлөнүп келген болсо берилип эле келген негизи. Мындай болуп атат да саясатчы, силер ушинтип элди экиге бөлөсүңөр да мурун президентибизге мина коюп 10 секунд. Ошон үчүн абайлап саясат кылыңыздар. Мен суранып кетет элем да, калыс болуңуздар. Анысы да деле акыбалыбыз оор. Рахмат, Рыскел Чыныбекович.